Қайырлы кеш барлықтарыңызға. Мен көптен күткен картофельный пюре, яғни картопты пюре, соны дайындаудың сіздерге жаңа әдіс тәсілін айтатын боламын. Олай болса кеттік. Бірінші, картоптарымызды осылай тазалап аламыз. Менде шамамен 13-15 картоп. Және де басты бірінші ереже, картопты сіздер салқын суға емес, қайнап тұрған судың үстінен салсаңыздар, картоп өзінің дәмін сақтап, өте дәмді болып пісетін болады. Көбісі содан қателеседі екен. Келесі, картоптың суын төккенде түбінде 1 сантиметрдей су қалдырып қоямыз. Одан кейін сары майымызды саламыз. Сары май бөлме температурасында болса болады. Мінекей. Одан кейін майонезімізді салатын боламыз. Барлығын осылай салып аламыз. Әзірге тоз, бұрыштар салмаймыз, яғни оны барлығын бітіргеннен кейін салатын боламыз. Міне енді сүтімізді құямыз. Сүт міндетті түрде ыстық болу қажет. Барлығын осылай езіп аламыз. Осылай миксермен араластырсаңыз, іріткісіз және де бір келкі үлпілдек болып шығатын болады. Мінекей. Енді тұз, бұрыштарымызды осы кезде салып араластыратын боламыз. Міне, біз осы дәмдеушілерді басында емес, аяғында салдық, иә. Осыны ескергендеріңіз жөн болар. Міне, енді дайын болғанын пюрелеріміз осылай ыдыстарға салып қойсаңыз болады. Бұны кішкентай балаларға береді көбінесе, және де алдында мен бөліскендей гуляшпен де дайындап берсеңіздер болады. Дәмі өте ерекше. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Ұнаса лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Сіздермен болған Анеля. Қош сау болыңыздар.